Rematch sarma. Bugün sabahta Kilis Olimpiyadayı sevim karastıramız. İdeal gaz P v kvadrat ten konstanta zanı boyunca ulgayadı. Mundagı P gaz kısımı ve alatın kulemi. Gazın kulemi 3 ise arttırganda onun temperaturası 100 Kelvin boldu. Gazın bastapkı temperaturasını tabınız diye. Ya, bu жерде Менделеев клапейрон теңдеуі бойынша P1 V1 тең болады. Nu R T1 болсын, я. Сәйкесінше екінші күйі P2 V2 тең болады. Nu R T2. Енді екі теңдеуден бір-біріне қатынасын анықтап жазатын болсақ, P1-дің V1 көбейту бөлінген P2-нің V2 көбейтіндісі тең болады T1-дің T2 қатынасы болады, я. Енді осы соңғы теңдеуді түрлендіріп T1-ді анықтайтын болсақ, яғни бастапқы температурасын T2 P1 V1 бөлінген P2 V2 болады, я. Та бұл бізде бірінші теңдеу болып қалсын. Екіншісі бізде P2 квадрат константа болады дейді, я. Яғни екі жағдай үшін жазатын болсақ, P1 V1-дің квадраты бізде тең болады P2 V2'nin kvadratı ya. Bak şimdi birinci teğdiyede bizde P1 bölünge P2 var o ya. Şimdi o teğdiyeden P1 bölünge P2'nin tabatını bulsak P1'den yani P2'ye katnası bizde teğ bulat. V2 kvadratın V1 kvadratı katnasına teğ bulat ya. Бұл бізде екінші теңдеу болсын. Енді екінші теңдеуді бірінші теңдеуге алып келіп қоятын болсақ, яғни бізде T1 тең болады. T2 P1 бөлінген P2-нің орнына V2 квадрат бөлінген V1 квадрат, я? Яғни V2 квадрат көбейтілген V1 бөлінген V1 квадрат көбейтілген V2. Так, V2 мен V2 квадрат, V1 мен V1 квадрат қысқарады. Сонда T2 V2 бөлінген V1, я. И бізге айтты, дененің газдың көлемі 3 есе арттырғанда дейді, я. Яғни V2 тең болады 3 V1-ге көлем 3 есе артты. Орнына қоятын болсақ, T2 көбейтілген 3 V1 бөлінген V1, V1 мен V1 қысқарады. 3 T2 деген жауап шығады екен, яғни бастапқы температурасы T2 бізде 100-ге тең, сонда 300 Kelvin-ге тең екен. Есептің жауабы. Так, осымен есеп шықты. Сау болыңыздар.